Ассаламу алейкум, қалдарыңыз қалай қадірменділер. Өткен демалыстар оқиғаға тола болды. Қазақ жігіттері дүниенің түкпір-түкпірінде бір қатар жеңістер тіркеді. Ал мен сонда да елдегі жеңістен бастаймын. Мұнда мен Ақтау қаласындағы бокс кешін меңзеп отырмын. Өкінішке орай бұл кештің жаңалықтарын жеткізуде мен дайын тұрған видеоны пайдалана алмаймын. Оған рұқсат жоқ. Видеоны алатын болсам, сол сәтте қазақ батырлар арнасына қауіп төнеді. Білетіндер бар, білмейтіндер бар, страйк деген бәле болады. Оны лақтырса арна жабылып қалады. Сондықтан суретпен шектелемін. Сурет болғандықтан мен барлық боксшылар жаңалығын айта алмаймын. Тек мейірімдікпен шектелмекпін. Алдағы уақытта Адал Промоушн бізге сол видеоны пайдалануға рұқсат береді деген ой бар. Мейірім жеңіске жетті. Ол аргентиналық Себастьян Орасио Папесчимен шыққан болатын. Орта салмақ бойынша WBO International белбеу үшін өткен сын 5-ші раундта тәмам болды. Мейірім қарсыласын нокаутқа жіберді. Осылайша ол өз еншісіндегі белбеуін қорғап қалды. Мұнда айтар дәнеңе жоқ. Нұрсұлтанов басынан бастап қарсыластан бір емес екі бас жоғары боксшы екендігі белгіледі. Оны жекпе-жек барысында байқатты. Папесчи мықты болып шықты. Мейірімдей қаһарлы боксшыға қарсы 5 раунд шыдап берді. Мұнда айтар мәселе мынада. Қашанғы мейірімді торға қамаған арыстандай ұстап жүре береміз. Оны етке тойғыза бергеннен ешқандай мән көріп тұрған жоқпын. Мұндай боксшы үшін жауапкершілікті алған соң оны нағыз жыртқыштарға салу керек. Сол кезде ғана ол ашылады. Сонда ғана ол өз аймағында патшалық құрала ма жоқ па осыны білеміз. Америкаға жол ашу керек. Міне бар мүмкіндік сол жақта. Жақсы қаржы ұсынып мықтыларды, нағыз чемпиондық белбеулері барларды алып беріңдер. Жәнібектен мейірімнің еш жері кем емес. Ұсынса оны да мықты промоутерлік компаниялар қатарларына алады. Бұл екі жігіттің бастарын біріктірсе, ұялас арландай өз дивизиондарын жайпайтын түрі бар. Мейірім мұндай кездесулер деңгейінен өтіп кеткен. Оны қайталай бергеннен ешқандай пайда жоқ. Нұрсұлтановтың жағдайын мен түсінемін. Ол қазір шынын айтқанда күн көріспен жүр. Қаржылық бостандықта емес. Қалталы ағалар қолдау көрсеткенде баяғыда Америка сатын еді. Бұл жігіттің бағын байлауға болмайды. Ал Адал Промоушн болса шамасы жетпейтін шоқпарды беліне байламаған шығар. Осылай жасаған соң енді оны алға сүйреу керек. Жарайсың мейірім. Жеңісің құтты болсын. Мен неге мұндайды ашын айтып отырмын? Әне қараңыздаршы, күні кеше ғана қартаң тартқан қанат исламды ұтқан Джимми Келли енді Хайме Мунгуямен шығу деңгейіне жетті. Менеджерлері оған мүмкіндік алып берді. Бұлар баланың бағын байламау керек, белін бұл дейді. Ал Келли қандай бақытты. Енді ол мансабын аяқтаса да өкінбейді. Шын мықтымен шығып бағын сынап көрді. Көрдіңіздер ғой, ондай мүмкін. Тек аздап қаржы шығару керек. Мейірімге де осындай жекпе-жек жетіспей тұрғанын бәрі біледі. Иә, сөз арасына қысырған соң бұл жекпе-жек туралы да айта кету керек. Келли де 5-ші раундқа дейін шыдады. Ары қарай 3 рет нокдаунға түсіп жекпе-жекті жалғастыра алмады. Иә, бұл жігіт біздің қанатты қалай сенімді тұбеді. Енді Мунгуядан ойсырай ұтылды. Бұл ретте Ислам мен Мунгуя кездеспегеніне Аллаға шүкір дейміз. Олар рингте жолыққанда қазақты нокаут күткендей екен. Мұны айтып отырғаным бір кездері Хаймеде қанатты қарсыластар тізіміне енгізген болатын. Міне осылай, кездесуден соң мексикалық Чарлоны жекпе-жекке шақырды. Ал Чарло өз кезегінде біршама уақыт бұрын: «Мен өз бабымда тұрмын, кіммен болса да шығамын. Сулецки ме, Мунгуя ма, әлде мақтаулы Жәнібек шығар. Алдыма кімді алып келсеңіздер, соны ұтуға дайынмын» деген еді. Демек жақында біз Мунгуя Чарло жекпе-жегін көріп қалармыз. Ал бұл аралықта өзімізше Әлімханұлы мен Андреада кездесуін күтіп жүрміз. Ал сөз соңында тағы бір бауырымыздың жеңісі. Бұл жолы енді Америкада. UFC-де дебютін өткізген қытайлық қандас Мақсат Қайсарды да жарқын жеңісімен құттықтап қойғым келеді. Ол UFC 275 турнирінде американдық қарсыласы Стив Гарсияны бірінші раундта нокаутпен ұтып, көпшілікті таң қалдырды. Артқа шегініп бара жатып, оң қолымен жақтың астынан тигізген соққыса қарсыласты терең ұйқыға жіберді. Осылайша Мақсат кештің үздік жекпе-жегі бонусын алды. Жарайсың қазақ. Қайда жүрсең де жеңістен жалықпа. Бейне материал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.